Ассалаумағалейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақты. Алдымен аңдатпа. Үкіметке жаңа басшы тағайындалып, кейбір министрліктер қайта құрылды. Венесуэла билігі шетелдің гуманитарлық көмегін елге кіргізбеді. Мұнысы қалай? Қарғын судан төнетін қауіп ғарыштан бақланады. Шығыс қазақстандық ғалымдар тың жоба дайындап жатыр. Асқар Мамин премьер-министр болып тағайындалды. Мемлекет басшысы тиісті жарлыққа қол қойды. Нұрсұлтан Назарбаев әуелі парламент мәжілісі бюросының отырысына қатысты, кейін төменгі палатаның депутаттарымен кездесті. Жиында президент бұрынғы үкімет өзіне жүктелген міндетті толық атқара алмады деді. Десе де, қаржы қыспақ қалған қазіргі заманда экономиканың өсімін сақтап қалған үшін оларға алғыс айтты. Ізінше жаңа үкіметке бірқатар міндет жүктеді. Министрлер кабинеті әсіресе халықтың тұрмысын түктеп, әл-ауқатын арттыруға күш салуы тиіс. Құрметті көрермен, бұл сюжет қазір эфирге әзірленіп жатыр. Дайын болысымен назарларыңызға ұсынамыз. Әзірге жалғастырайық. Ерболат Досаев ұлттық банк төрағасы болып тағайындалды. Сенат депутаттары оны тағайындау туралы мемлекет басшысы ұсынған кандидатураны бір ауыздан мақұлдады. Ізінше мемлекет басшысының тиісті жарлығы шықты. 48 жастағы Ерболат Досаев бұған дейін түрлі жоғары лауазымдарды атқарды. Экономикалық даму және сауда министрі, экономика және бюджеттік жоспарлау министрі, ұлттық экономика министрі қызметтерін атқарды. 2016 жылдың мамырынан бастап Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі басқармасының төрағасы, 2017 жылдың тамыз айынан премьер-министр орынбасары болды. Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаевтың айтуынша, конституциялық нормаларға сәйкес президент ұсынған ұлттық банк басшысын тағайындауға келісім беру жоғарғы палатаның ерекше қарауына жатады. Парламент Сенатының регламентіне сәйкес ұсынылған кандидатура салалық комитеттің кеңейтілген отырысында талқыланды. Құрметті көрермен, президенттің қатысуымен өткен негізгі жиынға қатысты сюжет эфирге дайын болған екен. Дәл қазір назарларыңызға ұсынамыз. Апта басы үкіметтің жаңа құрамын бекітуден басталды. Мемлекет басшысы алдымен парламент мәжілісі бюросының отырысына қатысты. Жиында Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттің стратегиялық бағдарламаларын одан әрі тиімді жүзеге асырудың маңыздылығын атап өтті. Осыдан кейін Қазақстан Республикасы премьер-министрі лауазымына Асқар Маминнің кандидатурасын талқылауға ұсынды. Отырысқа қатысқан саяси партия жетекшілері мен комитет төрағалары президент ұсынған кандидатураны қолдады. Асқар Мамин нам хорошо знаком. Асқар Мамин бұрыннан білеміз. Өндіріс саласында мол тәжірибесі бар. Қала басшысы премьер-министрдің орынбасары болды. Сондықтан таңдауыңызды Ақ жол партиясы да қолдайды. Знаем Асқар Маминді как очень... Біз Асқар Маминді өте білікті маман ретінде танимыз. Өз елінің нағыз патриоты. Артылған міндетті орындай алады дегенге сенеміз. Осыдан кейін мемлекет басшысы мәжілістің пленарлық отырысына қатысты. Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттік бағдарламаларды сәтті жүзеге асырылмаған бұрынғы үкіметті сынға алды. Артылған міндетті толық орындай алмады деді. Дегенмен сауда соғысы өршіп, қаржы қыспақ қалған қазіргі заманда экономиканың өсімін сақтап қалғандар үшін оларға алғыс айтты. Экономиканы одан атан өркендетудің, халықтың әсіресе әл-ауқатын арттыру жөнінде қойған менің тапсырмам түгелдей орындалған жоқ. Азаматтардың нақты табысы экономиканың өсуіне қарамай біраз төмендеді. Қабылданған бағдарламалар бар, оған берілген қаражаттар бар. Соған қарамастан сол қаражаттар халыққа нақты жете алған жоқ. Дегенмен сол жұмыс істеген үкіметке осы жерде оны тағайындағымыз бірге қиын-қыстау заманда істеген жұмыстары үшін рахметімізді айтайық. Здесь я должен сказать отдельно о премьер-министре Бахтияре Сагынтаеве, который мы также здесь обсуждали 3 года назад, меньше. Он себя хорошо показал на предыдущих должностях, когда я назначал акимом Павлодарской области, вице-премьером, первым вице-премьером. Он человек честный, добросовестный, опытный, может трудиться на других участках работы, которые мы будем поручать. Пленарлық отырыста Нұрсұлтан Назарбаев әлемдегі тұрақсыздық пен санкциялық текетірестер еліміздің әл-ауқатын нығайту үшін тың шаралар мен шешімдер қабылдауды талап ететінін айтты. Сонымен қатар мемлекет басшысы саяси жаңғырудың нәтижелеріне тоқталып, билік тармақтары арасында өкілеттіктердің қайта бөлінгенін тілге тиек етті. Правительство, вы помните, получило все необходимые полномочия, должны четко выполнять обязательства перед населением и нести ответственность за порученный участок работы. То правительство страдало тем, что перекладывало ответственность на других, показывало наверх, тогда как должен был решать, отвечать за то, что у них есть. Такая же ответственность касается акимов всех уровней, которые напрямую сегодня отвечают за эффективность социальных и экономических выполнений программ. Они должны быстро реагировать на запросы населения и, самое главное, принимать меры. Есть программа, есть деньги выделенные, и это все не доходит до конца. То есть именно исполнительная работа должна быть. Должны довести до всех. Этого не было, к сожалению, сделано. Я вот, например, привожу, 600 миллиардов выделили на поддержку малого и среднего бизнеса. До сих пор эти деньги не дошли до места. Жаңа үкіметке артылған міндет көп. Бастаса, бұрынғы шенділердің қателігін қайталамау керек. Олар мемлекеттік бағдарламаларда одан әрі жүзеге асыруға, құқық қорғау және сот жүйесіндегі реформаларды аяғына дейін жеткізуге, тұрғындардың проблемаларын нақты шешуге тиіс. Нұрсұлтан Назарбаев мұны баса айтты. Новое правительство должно продолжать тот стратегический курс, который есть. Это развитие конкурентоспособной экономики, это достичь 30 хорошо развитых государств мира. Новому кабинету надо продолжать реализацию государственных программ и в социальной сфере, и в других областях экономики, довести до логического конца реформы и в правоохранительной системе, судебной системе, и, то есть действенно решать проблемы, которые есть. Депутаттар алдында сөз сөйлеген елбасы Қазақстан Республикасы премьер-министрі лауазымына Асқар Маминнің кандидатурасын қарауды ұсынды. Мәжіліс депутаттары президент ұсынысын бір ауыздан мақұлдады. Мемлекет басшысы ретінде үкімет басшысы болуға лайықты деп танып отырған адамыңызды біз көптен білеміз. Аса құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сіздің сенімді саяси тірегіңіз болып табылатын Нұр Отан партиясының мүшесі ретінде бұл таңдауыңызды қолдаймын және мәжілістегі барлық әріптестерімізді осы шешімді қолдауға шақырамын. Рахмет. Асқар Маминнің кандидатурасын төменгі палата депутаттары мақұлдағаннан кейін мемлекет басшысы тиісті жарлыққа қол қойды. Қатысып отырған 106 депутат, жақтағандар 106 депутат. Шешім қабылданды. Жарлыққа қол қоямын. Асқар Мамин Мамин Қазақстан Республикасының премьер-министрі болып тағайындалсын. Үкімет басшысы болып тағайындалған Асқар Мамин артылған сенімге селкеу түсірмеуге уәде берді. Аса мәртебелі елбасы, құрметті депутаттар, маған артқан сеніміз үшін сізге, аса құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, үлкен алғысын білдіремін. Мен үшін бұл орасан мәртебе және сіздің алдыңыздағы үлкен жауапкершілік. Еліміздегі әлеуметтік экономикалық дамуын жаңа деңгейге шығару міндетін үкімет сапалы түрде іске асырады. Осы мақсат міндеттерге жетуде үкімет және парламент бірлесіп нәтижелі жұмыс атқаратына сенімдемін. Парламент мәжілісінің пленарлық отырысы аяқталғаннан кейін мемлекет басшысы премьер-министрді жаңа қызметімен құттықтап, жемісті еңбек етуіне тілектестік білдірді. Дастан Сейілханұлы, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Үкіметтің жаңа құрамы да бүгін толықтай жасақталды. Премьер-министрдің бірінші орынбасары қызметін енді қаржы министрі Әлихан Смайылов қатар атқарады. Өзге тағайындауларды тілшіміз тарқатып айтсын. Жаңадан құрылған үкіметті бастаған Асқар Маминнің бірінші орынбасары болып Әлихан Смайылов тағайындалды. Ол қаржы министрлігі басшысы қызметін қатар ұстап жүрмек. Премьер-министрдің тағы екі жаңа орынбасары бар. Бірі күні кеше индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі қызметін атқарған Жеңіс Қасымбек. Ал оның орнын бұрынғы орынбасары Роман Скляр алмастырды. Гүлшара Абдыкаликова үкіметке қайта оралды. Мемлекеттік хатшы қызметінен босатылған ол бүгіннен бастап премьер-министрдің орынбасары. Қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі ведомствосы қайта құрылып, цифрлық даму, қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі болды. Бұл мемлекеттік органның тізгіні енді Асқар Жұмағалиевтің қолында. Ал экс-министрі Бейбіт Атамқұлов сыртқы істер ведомствосын басқармақ. Ақпарат және коммуникациялар министрлігі де түрленді. Жаңадан құрылған Ақпарат және қоғамдық даму министрлігіне Дәурен Абаев жетекшілік етеді. Руслан Далинов ұлттық экономика, Күләш Шамшиденова білім және ғылым, Сапархан Омаров ауыл шаруашылығы министрлері болып тағайындалды. Соңғы жылдары Шығыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарының әкімі болған Бердібек Сапарбаев 12 жылдан кейін еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне қайта оралды. Ал қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев, ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев, әділет министрі Марат Бекетаев, энергетика министрі Қанат Бозымбаев, денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов пен мәдениет және спорт министрі Арыстан жұмыс орындарын сақтап қалды. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов, Хабар 24. Елімізде жаңа министрліктер пайда болады. Мемлекет басшысының жарлығымен еліміздегі қоғамдық даму министрлігі Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі болып қайта құрылады. Оған Ақпарат және коммуникациялар министрлігінің ақпарат саласындағы функциялары мен өкілеттіктері беріледі. Ал қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі цифрлық даму, қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі болып жасақталады. Оған байланыс, ақпараттандыру, электронды үкімет, мемлекеттік қызметтерді көрсету саласындағы мемлекеттік саясатты жүргізу функциялары беріледі. Ал бұрынғы Ақпарат және коммуникациялар министрлігі таратылады. Бұл тұрғыда үкіметке қайта ұйымдастырылатын және таратылатын мемлекеттік органдар мен оларға ведомстволық бағынышты ұйымдардың штат санын қайта бөлу тапсырылды. Бұл жұмыс президент әкімшілігінің келісімімен жүзеге асады. Енді үкіметтегі ауыс-түйістер жайлы сарапшылардың пікірін тыңдасақ, осы сәтте бізбен Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты ақпараттық талдау жұмысы бөлімі басшысының орынбасары Алмас Арзуғылов тікелей эфирде қосылды. Армысыз, жаңа үкімет басшысы тағайындалды, үкіметтің толық құрамы да жасақталғандығын айтты. Осы тұста кейбір министрліктердің қайта құрылып жатқандығына да тоқталып өттік. Осының мәнісін түсіндіріп өтсеңіз. Қайырлы кеш, Бауыржан. Айтылып өткенде елбасы үкіметті таратуға байланысты дер кезінде жасалынған шара болды деп барлық жерде айтылып жатты. Осыған байланысты бүгін жаңа құрылған үкіметте біршама өзгерістер болды. Оны байқағанымыздай Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі деген қайта құрылды. Бұл қоғаммен байланыс көп жағдайда бұл ақпараттың қалай берілуі, қалай таратылуы, екі жақты байланыс, кері байланыс, оның барлығы қоғамға тікелей байланысты болғандықтан, бұл жерде мемлекеттің ақпараттық саясатын жүргізу бұлардың барлығы осы министрлікке берілді. Сондықтан да жаңағы бұрынғы Ақпараттық және коммуникация министрлігі таратылып, оның орнына Ақпараттық даму және қоғамдық даму министрлігі құрылды. Ал енді аэроғарыш министрлігіне коммуникацияның қосылуына келе болсақ, қазіргі таңда цифрлық әлем, цифрлық даму деген тренд болып отыр. Соған байланысты осы коммуникацияны барынша техникалық жағынан дамыған министрлік бұл аэроғарыштық өнеркәсіп болып табылады. Сондықтан да функциялары біріне сәйкес келетін министрліктерді құрып, елбасы министрліктер санын оңтайландыру жағын есепке алды деп ойлаймын. Өйткені көп жағдайларда кейбір министрліктердің арасындағы өкілеттіктер қайталанып жататын. Олардың санын қайталанбауына жол бермеу және санын азайтуға байланысты осы біршама оңтайландыру шаралары жүзеге асырылды. Түпкі мақсат сапаны арттыру деп отырсыз ғой? Әрине, өйткені кейбір жағдайларда қайталану, бір өкілеттілікті екі министрліктің қайталану барлық жағдайда көптеген шығындарға алып келеді. Ол тек қана жаңағы қаржы шығыны ғана емес, сонымен қатар адам ресурстарының шығыны, ақпаратты қабылдау барлығы қайталанады. Сондықтан да оңтайландырып, қазіргі заманда мынау информация заманы ғой, ақпарат заманы. Сондықтан барлық жағдайда халыққа да мемлекеттік саясат таратуда мүмкіндігінше икемделген, оңтайландырған шара қолдану қажет. Түсінікті. Екінші сұрағымыз мынау: министрде, әкімде халыққа жақын болу керек. Осы үшін үкіметтің де, өңір басшыларының да құзыры кеңейтілді. Бұны бүгін президент тағы да еске салды. Жаңадан құрылатын үкімет әлеуметке жақын болу үшін ең алдымен неге мән беру керек деп ойлайсыз? Рахмет. бұл жерде мәселе елбасының өткен жылғы жолдауынан келіп шығады деп айтуға болады. Жалпы мемлекеттің, үкіметтің таратылуы да осы сайлаудағы, жолдаудағы тапсырмалардың тиянақты толығымен орындалмауына байланысты. Бұл әсіресе жаңағы көптеген халықтың наразылығын туғызған әлеуметтік экономикалық салаға байланысты болып табылады. Осыған қатысты елбасы жолдауында айтып өткен болатын. Еліміздің 2025 жылғы дамуына қатысты әкімдерге, өкіметке жауапкершілікті ала білу мәселесі. Өздерінің бастаған бағдарламаларын аяғына дейін жеткізу. Соны жеткізуге байланысты жаңағы өздеріне міндеттерді алу мүмкіндігін беру болатын. Осыған байланысты енді жергілікті жерде әкім өкіметке алаңдамай өзінің істеген жұмысын өзі есеп беру. Елбасы айтпақшы, әр тиынға жауап беру, сол шараның, бағдарламаның орындалуына байланысты өзінің жаңағы өз облысының алдында, өз тұрғындардың алдында жауапкершілік алу болып табылады. Осыған қатысты бізде ата заңымызда айтылады, жаңағы биліктің бірден-бір көзі ол халық. Демек, біздің министрлеріміздің, әкімдеріміздің ең бірінші міндеті халыққа жақын болудағы. Олардың халық үшін қызмет жасайтындығын, сол үшін осы қызмет тағайындалғанын түсіну, соны мойындау болып табылады деп ойлаймын. Ол жерге қызмет келгендіктен өзінің бар мүмкіндігін, өкілеттілігін, білімін сарқып жұмыс істеп халыққа қызмет ету керек. Сонда ол халыққа да жақын болады, халық та оған жақын болады деп ойлаймын. Рахмет, біздің сауалдарымызға тікелей эфирде жауап берген Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты ақпараттық талдау жұмысы бөлімі басшысының орынбасары Алмас Арзуғылов. Саран қаласындағы ауызсу мәселесі шешімін тапты. Бұған дейінгі жаңалықтарымызда Қарағандының іргесіндегі шағын қала халқының сусыз отырғандығын хабарлаған едік. Тұрғындардың айтуынша, кейбір шағын аудандағы үйлердің жоғарғы қабаттарына су бүгін ғана жеткен. Естеріңізге сала кетейік, құбырда болған апаттың салдарынан жергілікті халық бірнеше тәулік тіршілік нәрінсіз қалған еді. Жөндеу жұмыстары 3 күнге созылды. Жалпы Саран қаласындағы құбырлардың 80%-і тозған. Қала әкімшілігінің берген мәліметіне сүйенсек, биыл 14 шақырымы жөндеу деуден өтеді. Шығыс Қазақстан облысында су тасқыны болатын аумақтар ғарыштан бақыланады. Ол үшін Өскемендегі техникалық университеттердің мамандары арнайы жоба дайындап жатыр. Ғалымдар жер бедерінің әрі масштабтағы цифрлық картасын жасайды. Сол арқылы әлі ұсақты өзендер мен гидронысандардың жағдайын бақылап отыруға болады. Жобада ұшқышсыз аппараттар мен дрондарда қарастырылған осы құрылғылар түсірген фото бейне арқылы мониторинг жүргізіліп, қай өзенде судың деңгейі қанша және оның қай кезеңде арнасынан асатындығы нақты болжанады. Сондай ғарыштан мультиспектралда түсірілімдер жасауға да мүмкіндік бар. Бұлар жердің тоңы мен қардың қалыңдығын 90 метрге дейін нақты айқындай алады. Физическое моделирование подтопления. Біз көп жылғы мәліметтер бойынша су басқан жерлер туралы ақпараттарды бере аламыз. Яғни анимациялық тұрғыда су тасқыны қанша жерде болатынын нақты көрсетеміз. Мұндай ғылыми жоба әзірше ешқайда жоқ. Енді ел азаматтары салық берешек жөндегі мәліметті Smart City мобильді қосымшасы арқылы да біле алады. Ол үшін кез келген ұялы телефонның көмегіне жүгініп, жеке сәйкестендіру нөмірін енгізсеңіз болғаны. Алдағы уақытта осы қосымшаға салық төлемдерін алдын ала хабарлау және төлеу секілді қызметтер қосылмақ. Бұл жөнінде арнамызға берген сұхбатында қаржы вице-министрі Руслан Еңсебаев мәлімдеді. Жоба әзірге Астана, Талдықорған, Қостанай, Орал, Ақсай қалалары және Шығыс Қазақстан облысында жүзеге асады. Кейіннен бұл тізімге Тараз, Ақтау мен Қызылорда қаласын қосу жоспары бар. Сондай-ақ жақын күндері IT компаниялармен бірлесіп, алкогольді өнімдердің акцизді маркалар жөндегі мәліметтер, салықтық аударымдар, банкрот деп танылған салық төлеушілер және тіркелген жеке кәсіпкерлер тізімі секілді қызметтерді тегін ұсыну көзделген. Бүгінде салық бойынша мәліметтерді электрондық үкімет порталы арқылы және мемлекеттік кірістер комитетінің сайт бойынша алуға болады. Бірақ кейбір азаматтар осындай қызметтер бар екенін білмейді. Басқа жақтан қарасақ, осы Смарт Астана сияқты басқа да біздің еліміздің IT-компаниялар ұсынатын қосымшалар өте көп, олардың пайдаланушылары де аудиториясы өте үлкен. Мысалы, Смарт Астана қосымшасының пайдаланушылары осы қосымшаны 200 мыңнан аса рет жүктеп алған. Біздің барлық жүйелерді OpenAPI деген форматына көшу өте маңызды бағыт болып табылады. Венесуэлада жағдай ушығып барады. Елге өз аяғымен келген гуманитарлық көмекті президент Мадуран жақтайтын әскерилер шекарадан ақыры өткізген жоқ. Өткізбегені былай тұрсын, жүктің жартысын от қойып өртеп жіберді. Артынша көмекке зәру халық пен әскерилер арасында қақтығыс болған. Құрбандар бар. Бұл жағдайға Венесуэла коммуникация министрі Хорхе Родригес Хуан Гуайдоны кінәлады. Тіпті шекарадағы әрекет оппозиция басшысы ұйымдастырған террорлық акт дейді. Министрдің айтуынша, оппозиция жетекшісі президент пен халықты шағыстырып, шетелдіктердің қуғынына айналып отыр. Ал бұл орайда халықаралық ұйымдар керісінше Мадураны айыптап жатыр. Венесуэладағы шиеленіскен жағдайда әріптесім Жансұлу Дүйсенәлі сараптап көрмек. Жансұлу, демалыс күндері шекарада тек концерт өтіп, артынша елге гуманитарлық көмек кіргізілу керек болған. Бүлік неден шықты? Дұрыс айтасыз, Бауыржан. Ричард Брэнсонның қолдауымен ұйымдастырылған концерт өтті. Артынша Мадураның жақтастары да оны қолдап шара ұйымдастырылды. Ол екі шарада тыныш өткен болатын. Бірақ әлеуметтік көмек шекараға жеткізілгеннен әскерлер кіргізбей көз жасаурататын газ қолдана бастады. Жағдайдың ары қарай қалай өрбігенін алдағы шар тарапта айтайын. Өткені демалыс күні венесуэлалықтар үшін оңайға соқпады. Нәтижесі бүгінгідей. Құдды әлем екіге бөлінгендей. Бірі Гуайдо жақтастары, әсіресе халықаралық ұйымдар, екіншісі Мадуроны қолдайды. Тіпті Венесуэланың коммуникация министрі Гуайдоны лаңкестік әрекет жасады деп айыптады. Хуан Гуайдоның демалыс күні жіберген әлеуметтік көмегі террористік акт. Ол ел әскерлеріне қарсы шығып шекараны ашуды талап еткен. Шекарада болған зорлық-зомбылық әрекеттеріне Гуайдо кінәлі. Себебі жағдайды ушықтырған сол. Оппозиция басшысын жерден алып жерге салған Хорхе Родригес концертке қатысқан әртістерді де сөкті. Бірақ халықаралық ұйымдардың пікір басқа. Олар елге гуманитарлық көмекті кіргізбеген Мадуроны айыптайды. Тыңдайық. Венесуэла шекарасында бейбіт тұрғындар қаза тауып жатыр. Олардың жақындарына қайғырып көңіл айтамын. Тараптарды сабырлы болып, елдегі жағдайды тұрақтандыруға шақырамын. Зорлық-зомбылыққа қалайда жол бермеу керек. Елдің құқық қорғау органдары мен қауіпсіздік қызметкерлерін бейбіт тұрғындарға қарсы күш қолданбауға шақырамын. Елге әлеуметтік көмекті қалайда кіргізу қажет деп ойлаймын. Тұрғындарды қорқытып, мазасын қашыратын қарулы топтар құруды тоқтату керек. Бұл айыптаулар шекарадағы жанжалға қатысты. Сенбі күні өзін-өзі президент деп жариялаған Хуан Гуайдо Колумбияның Кукута қаласына елге әлеуметтік көмек жіберген болатын. Бірақ Мадуро шекараны жауып, қалайда көмекті кіргізбеуді бұйырған еді. Дәрі-дәрмек пен азық-түлік артқаны жүк көліктері шекараға жеткенде әскерилер жолды бөгіп, көз жасаурататын газ қолданды. Салдарынан көмек күткен жұртшылық пен әскерилер арасында қақтығыс басталды. Ереуілден 2 адам қаза тапты, 300 тұрғын зардап шекті. Сұмдығы сол, әлеуметтік көмек әкелген жүк көліктері әскерилер жағып жіберген. Бұл барып тұрған зорлық-зомбылық. Біз Венесуэланың тәуелсіз еркін мемлекет болғанын қалаймыз. Біз әлеуметтік көмекке мұқтажбыз. Диктатураны тоқтату қажет. Жарақат алсам да жерлестерімді қолдауға шығам. Венесуэла халқы егемен ел болуды қалайды. Елде дағдарыс, тұрғындар әлеуметтік көмекке мұқтаж. Шекарадағы көтерілістен соң Венесуэла президенті Николас Мадура Колумбиямен түбегейлі ара қатынасын үзетіндігін мәлімдеді. Оның айтуынша, шетелдіктердің көмегін жинайтын орталығы ашқан Богота, Каракас үшін елді серіктес емес. Тіпті Мадура Колумбиядан елдегі елшіліктерін алып кетуді талап етті. Шыдамның да шегі бар. Өзгенің Венесуэлаға Колумбия аумағы арқылы шабуыл жасауынан шаршадық. Сол үшін Колумбияның фашистік үкіметімен саяси, дипломатиялық, экономикалық басқа да қарым-қатынасымызды үземіз. Дипломаттар елден кетсін, олигархтар құрыңдар. Осылайша Мадура көршілермен кетсіп, шекарасын бекітіп жатыр. Ал елге көмекті кіргізе алмаған оппозиция басшысы Боготаға аттанды. Хуан Гуайдо Лима Тобының саммитіне қатысып, халықаралық қауымдастықтан көмек сұрамақ. Шекараға жеткен гуманитарлық көмекті жағып жіберу өте қатыгез әрекет. Елде дағдарыс жалғасып жатыр. Кешегі көмекті қабылдағанда бұлай болмас еді. Енді Лима тобының саммитінде өңір президенттермен және ақш вице-президенті Майк Пенспен кездесемін. Венесуэланы тәуелсіз егемен ел ету үшін қолдан келгенін жасаймын. Ал бұл арада Мадураның жақтастары оппозицияға өтіп жатыр. Жергілікті бақ өкілдерінің хабарлауынша 156 қауіпсіздік қызметкері Колумбия шекарасына өтіп, Гуайдоның тобына қосылған. Бұған дейін де республика қарулы күштерінің екі полковнигі мен бір генералы оппозиция басшысын президент ретінде мойындаған еді. Жансұлу, шекара демекші, мына Колумбия мен арадағы шекарада болған жағдай немен аяқталды? Қазір ол жақтағы жағдай тынышталып қалды, жүктің оттан аман қалған бөлігі Кукутаға қайттан жеткізілді. Бірақ соңғы ақпарлар бойынша Бразилия мен арадағы шекарада ереуілі қайта басталғанға ұқсайды. Ондағы тұрғындарда әлеуметтік көмекті елге кіргізуді талап етіп жатыр. Әзірге келіп түскен бар ақпар осы, Бауыржан. Рахмет, Жансұлу. Педагог мәртебесі туралы заң жобасы дайын. Жақында үкіметте талқыланып, кейін парламент палаталарында қаралады. Құжат 6 тарау мен 21 баптан тұрады. Алғашқысы кіріспе бөлім, екіншісінде педагог мәртебесі айқындалған. Үшінші тарауда педагогтың құқықтары, төртіншісінде міндеттер жазылған. Бесінші тарау педагогтың біліктілігін арттыруға, оны қайта даярлауға арналады. Ал соңғысы қорытынды бөлім. Құжат еш өзгерсіз қабылданып жатса, педагогтарға жергілікті атқарушы органдар тарапынан баспана беріледі. Жалақылары біршама өседі. Дәптер тексергендер үшін қазіргіден екесе қосымша ақша төленеді. Ауылдағы мұғалімдерге коммуналдық шығындарын өтеу үшін берілетін төлем көлемі де ұлғайтылады. Ең бастысы мұғалімдер сенбілік, сайлауалды дайындық сынды жұмыстарға мүлдем қатыспайды. Бұл заңмен бекітілмек. Егер педагогты кәсіби қызметіне қатысы жоқ шаруаларға жегіп, заңды бұзса, лауазымды тұлғаға айыппұл салынады. Бірден айтайық, мұның бәрі әзірге заң жобасындағы ережелер. Педагог мәртебесін арттыру үшін ел бойынша ұстаздар қауымынан бүгінде 40 000-нан астам ұсыныс келіп түскен. Оның ішінде 30 жыл жұмыс өтілі бар педагогтардың уақытынан бұрын зейнетке шығу құқығы, тұрғын үйді сатып алудағы бастапқы жарнасыз несие, жыл сайынғы еңбек демалысына тиесілі екі лауазымдық жалақы көлеміндегі сауықтыру жәрдемақысы, ғылыми атақтары мен дәрежелер үшін қосымша үстемақы мен әлеуметтік кепілдіктерге қатысты ұсыныс-тілектер бар. Сосын сала мамандары мектепті үздік бітірген озат оқушыларды білім беру саласына тарту жүйелерін әлі де жетілдіру керек деген пайымда. Ұстаздардың жалақысы бүгінгі күнге осы республика бойынша орташа жалақыдан 40%-ға төмен. Ол енді былай орташа алғанда 102 000 көлемінде деп қазір есептелініп тұр. Сондықтан мынау заң жобасында, осы алдыңғы нұсқасында біздер тағы да бір норманы қостық, ол норма өтпей қалды. Өңірлерде жұмыс жасайтын ұстаздардың жалақысы сол өңірдің орташа жалақысынан төмен болмасын деген. Батыс Қазақстан облысында мейірімді көктем қайырымдылық шарасы басталды. Мақсат мұқтаж жандарға қолдау көрсету. Акциясында өңірден кәсіпкерлер мен мекеме ұйымдар қамқорлыққа зәру отбасыларға жәрдемдеседі. Мәселен, оралдық кәсіпкер өздері салған көп қабатты жаңа үйден 7 бала тәрбиелеп отырған Бүркітовтер отбасына 3 бөлмелі пәтер сыйлады. Бұл отбасы 16 жыл бойы пәтер жалдап келген. Үйде отағасы ғана жұмыс істейді. Балаларының алды 10 сыныпта оқиды, кенжесі небәрі 2 жаста. Қаланың қақ ортасындағы бұл көп қабатты үй мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынған. Бір қиындықтың артында үлкен жақсылық бар дейді ғой. Осында үлкен сый жасап жатыр. Барлық сіңілдеріме айтатыным, халқымыздың, еліміздің тірегі бала. Болашағы да бала, еліміздің болашағы да бала, Қазақстанымыздың тыныштығы да балада. Бір жұма бұрын осы үйді официально тапсырдық. Бүгін енді мына көп баланы анаға 90 шаршы метр жерін көмекті тапсырып отырық. Бұл кісі акиматқа барған сияқты, акиматтан бізден осындай ұсыныс түсті, қалай барына осындай бере аласыз ба, бере алмайсыз ба, соны сұраған кезде мен айттым, давай менде бір трехкомнатный квартира бар, соны берейік деп. Бүгін енді соның сәтісі келіп тұр. Ал Ақтөбеде әлеуметтік аз қамтылған 3 отбасыға пәтер беріліп, 17 анаға шипажайға жолдама табыс етілді. Жергілікті билік әлеуметтік салана қолдауды мықтап қолға алған. Енді тұрмысы нашар және көп балалы отбасылардың жеке әлеуметтік картасы жасалады. Мемлекеттік органдар сол бойынша жұмыс істейтін болады. Екінші топтағы мүгедек келіншек жолдасы қайтыс болғалы бері тұрмысының қиындап кеткенін айтады. Мектеп жасындағы екі баласымен пәтер жағалап жүріпті. Жағдайын айтып, қоғамдық қабылдауға барған. Шолпанның қиын тағдыры туралы естіген жергілікті кәсіпкер пәтер сатып алып берді. Жалғыз басты ана Нұрақтөбе шағын ауданында салынған жаңа үйге қоныстан. Ойлаған жоқпын, үй аламын деп. Қуаныштан көзім жас шығып кетті. Мен қаншама Қытай қызбен акиматқа да бардым, баяда жүгірдім бейді. Не істеймін сен, тағы квартира мартта алмастырамыз ба деп отыр едік, жазға қарай тағы бір квартира. Үй берген адамға осындай оларда шаңырағы көтеріле берсін, кәсібі бәріне кәсіптері осылай көтеріле берсін. Тағы екі отбасына да дәл осындай пәтер бұйырды. Бірі көп балалы, енді бірі жалғыз бастана. Гүлпаран Байбосынова да өзгенің баспанасын жалдап келген. Ол күйеуі бақилық болып, бар тауқымет өзіне артылғанын айтады. Бір мекемеде еден жуатын келіншектің бар тапқаны балалардың тамағы мен пәтер ақыдан ауыспаған. Енді отбасының баспана мәселесі шешілді. Құрылыс компаниясы Гүлпаранға пәтер сыйлады. Өмірде ашы түсін бірдей көрдім, бірақ та бәрінен жеңіп шықтым. Бәріне төздік квартирадан, бәрінен жылап та, таяқ жеп та көрген күндеріміз де болды. Кешірдік, енді не істейміз? Басымызға түсті, бәрін көтеріп жеңген анамын. Жақын өткен ашық есік күні акциясы кезінде 5000 ақтөбеліктің арыз шағымы тыңдалды. Көбі уақыт оздырмай шешімін тауып жатыр. Әрбір тұрғынға жеке әлеуметтік карта жасауымыз керек. Сол арқылы білуіміз керек. Кімге ең бірінші кезекте көмек көрсету керек, қандай көмек көрсету керек, оның қандай мұқтаждары бар, қандай табысы бар, семьясы қанша адамнан тұрады, қанша баласы бар, жолдасы жұмыс істей ме, істемей ме, табыстың көзі қалай. Ең негізгі енді жүргізіліп жатқан жұмыс осы халықтың тұрмысын, әл-ауқатын, жағдайын жақсарту. Облыста көп балалы аналарға берілетін бір реттік жәрдемақы көлемі екесе өседі. Сонымен қатар тұрмысы төмен жанұяның балаларына балабақша ақысы үшін жеңілдік жасалады. Ең бастысы мұқтаж отбасылардың еңбекке жарамды мүшелері жұмысқа орналастырылады. Облыс бойынша 3000 адам қайта даярлаудан өтеді. Ақсауле Байменшина, Болат Молдығалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Енді әңгіме оғаннан алдыңғы тақырыпқа бұрайық. Педагог мәртебесін өсіру тақырыбы дәл қазір басталатын сұхбат бағдарламасының да өзегіне айналмақ. Бақытжан, солай ғой? Иә, Бауыржан, дәл солай. Бүгін бізде қонақта қазақстандық салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіп одағының төрайымы Майра Амантаева. Майра ханым, кеш жарық, мынау ұстаз мәртебесін көтеру неден басталу керек деп ойлайсыз? Ұстаз мәртебесін көтеру ең бірінші оның еңбек ақысынан басталады. Еңбек ақысы мықты болатын болса, ұстаздың мәртебесі де мықты болады. Тақырыпты ары қарай сұхбат айдарында тарқатып айтамыз. Майра Тұрғанқызы, тағы да студиямызға қош келдіңіз. Мына ұстаз мәртебесі туралы заң айтылып жүр ғой. Жалпы бұл дай құжат, жалпы әлемнің ешқандай елінде жоқ дейді, сол рас па? Жоқ, бұл біраз ТМД елдерінде бар, және ТМД елдерінің парламент ассамблеясында жаңағы бір модельді заң бар. Бұл жерде тікелей конкретно жоқ, мынандай социальный пакет болу керек, мынандай деген жалпылама бар, қандай болу керек, мұғалімнің мәртебесі биік болу керек, қоғамдағы рөлі сол сияқты. Ал басқа тмд елдердің жеке, мысалы Қырғызстан, басқа да мемлекеттердің бәрінде бар, ол жерде де нақтыланбаған. Сондықтан да біз қазіргі болатын бізге қабылдайық деп отырған мына заң жобасына біз оның заңның мәртебе мұғалімнің статусын, мәртебесін көтеру үшін оған біз оның жаңағы әлеуметтік пакетін жасап, шынымен де ол заң болатын болса, мұғалімнің мәртебесін дұрыстап көтеретін заң болсаң деп ойлаймыз. Рахмет. Мына заң жобасын әзірлеуде мысалы түрлі ұйымдардан түрлі ұсыныстар жасалып жатыр. Мысалы сіздердің кәсіп одақтарыңыз нақты қандай ұсыныстар жасап отыр? біздің кәсіподақтар осы заңды президент айтқан күннен кейін білім министрлігінің жанынан үлкен комиссия құрылған болған, жұмыс тобы. Сол жұмыс тобында біздің білім саласының кәсіподақтарының қызметкерлері, содан кейін басқа да білім саласының адамдар қатынасты. Бұл жерлерге біз осы бірінші жаңағы жобасын дайындағаннан кейін барлық өңірлерге өзіміздің чат арқылы, өзіміздің сайтымыз арқылы, басқа да ақпарат құралдары арқылы жаңағы соның жіберіп, мұғалімдердің несін пікірін тыңдап, солардың жинаған берген пікірлерінің барлығын осы заңға кіргізуге тырыстық. Ол жердегі бірінші көтерілетін мәселе мұғалімдердің көбісі, мысалы 60% мұғалімдердің пікір жазған пікірінің ішінде мұғалім жаңағы педагогтардың 30 жыл өтілі бар педагог соны жаңағы етерек демалысқа, еңбек демалысына шығарса деген сұрақ. Екінші сұрақ, жазғы демалыс кезінде, демалысқа шығар кезінде, бізде қолданыстағы заңда бір айлық еңбек, лауазымды еңбек ақыменен демалысқа жаңағы қаражат бөлінеді, соның екеуі болса деген сұрақ бар. Тағы сол сияқты мұғалімдердің жаңағы педагог кадрлардың жаңағы ипотекаға бір жеңілдетілген түрі менен үй беру мәселесін айтсақ деп ойлаймын. Жаңа ғана бізде сондай бір дөңгелек үстел болды, сонда дөңгелек үстелде бір мұғалім Астана қаласының өзіміз үлкенде коллектив емеспіз, соның 59 адамда басында үй жоқ, квартирада тұрып жатыр дейді. Енді оның мардымсыз жалақысымен квартирада тұрып алатын болса, пәтер жалдап, онда оның өзінің жағдайын өзіңіз қарап көріңіз, қандай жағдайда қызмет істеп жатыр екен біздің мұғалімдер. Мына ұстаздар бұл заңнан жалпы жалақының өскенін күтіп отыр. Енді мұғалімнің статусын көтеру үшін, оның мәртебесін көтеру үшін жалақы болмаса, оның еңбек ақысы көтерілмесе, оның статусы көтерілмейді қоғамда. Кім барады ол мамандыққа? Жастар бара ма ол мамандыққа? Бара алмайды кішкентай ғана. Мысалы, сіздің балаңыз, е болмаса сіздің туысыңыз, осындай кішкентай еңбек ақымен ол басқа оқу орнына барады. Бұл мамандыққа өте жастардың баруы құлшынысы аз. Сондықтан да олар көбіне басқа мамандықтар таңдайды. Ал енді мұғалім мамандығының статусының биік болу үшін мықты маған жаңағы еңбек ақы болу керек, оның үй жағдайын қарау керек, оның қоғамдағы рөлін арттыру керек. Ол тек қана мұғалім менен білім министрлігінің, я болмаса жаңағы кәсіподақтың басқалардың жұмысы емес, мемлекеттің. Бұған бүкіл қоғам болып, барлығы мұғалімнің статусын, мәртебесін көтеру, ол біз мемлекетіміздің мәртебесін көтеру деген сөз. Сондықтан бұл мәселені еңбек ақысыз, оның әлеуметтік жаңағы пакетісін шешу жай әңгіме болып қалады. Енді заң жобасы депутаттарының қарауына кетсе, заңның тағдыры сол парламентте шешіледі деген сөз ғой? Бұл бірінші халыққа жібердік қой біз. Одан кейін көптеген біз пікірлер алдық. Енді оның кейін қазіргі екінші нұсқасында көптеген біздің жазған нәрселеріміз, берген жаңағы пікірлеріміздің көбісі түсіп қалды. Түсіп қалған нәрселердің көбісі ол жаңағы үкіметке барып жаңағы неден өтеді ғой, біздің көптеген министерство ведомстволардан, жаңа экономика, финанс министрлігі тағысы сияқты қаржытқа байланысты көп мәселелер түсіп қалған. Сондықтан да оның заң болып шығуы оның қаражатына байланысты. Және көптеген жаңағы социальный пакеттердің барлығын жергілікті атқару билік өкілдеріне берген. Ал жергілікті атқару биліктеріне қосымша қаражат бөлінбесе, ол заң орындалмайды. Өйткені қазір қолданыстағы заңда да 7-ші тарауда 54-ші бапта оның бәрі көрсетілген. Онда сол бапты сол қалпында орындалмады. Ал енді қазірде ол орындалмай қалатын болса, онда біз ол заңды осыншама талқылап, не үшін елбасы айтып отыр, әлеуметтің педагогтың мәртебесін көтер деп. Сондықтан біз оған қарауымыз керек. Ал депутаттарға әлі түскен жоқ, депутаттарға әбден қолына түгел түскеннен кейін біз тағы да жұмысшы тобы бар, депутаттарда құрылатын. Сол жұмысшы тобымен бірігіп тағы да жұмыс жасаймыз деп ойлаймын. Марат Тұрғымбаев, енді студиямызға келіп пікір білдірген сізге тағы да алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта болған Қазақстанның салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағының төрайымы Майра Амантаева. Бауыржан, сөз сіздің өзіңде. Рахмет, біз жалғастырайық. Түркістан өңірі минералды суымен Орталық Азия бойынша аты шыққан шипажайларымен танымал. Сарағаш аудандағы бір ғана Көктерек кентінің өзінде 40-қа жоқ шипажай бар. Төртеуі былтыр қолданысқа берілген, биыл тағы екеуінің құрылысы жүріп жатыр. Дертіне дауаз дегендер осы Түркістан өңіріне жыл 12 ай ағылып жатады. Есепке көз жүгіртсек, курорттай маққа жылына 90 мың демалушы барады екен. Әріптесім Нұрбек Байбосын жалғастырсын. Сарағаш емдеу оңалту кешенінде асқорты органдарының қызметі саталмасы бұзылған жүйке жүйесі қол, аяқ, тері және әйелдердің түрлі ауруларына ем табуға болады. Негізгі емге пайдаланатын минералды судың температурасы плюс 49-дан 52 градус шамасында. Оның құрамы кремний қышқылы, радиоактивті элементтер, азот, гидрокарбонат, натрий, калий, кальций, магний сияқты микроэлементтерге бай. Шипажайға тек ел азаматтары ғана емес, сырт мемлекеттен келетіндер де жеткілікті. Осы бір жұма болды келгеніме. Өт толған судың бәрі жақсы болып, емі шипа болды. Өзімді жақсы сезініп атырмын. Бұл жер источник ғой, бұлақтың басы. Сосын бұл жерде бұрынғы ескі врачтар бар. Курорт емінің дәрден айырмашылығы ол адамның мынау бейімделу механизмдері арқылы әсер етеді. Адаптация дейміз ғой, мынау ем алғаннан кейін адамның мынау ванна, су ішеді, басқа да емдерді алғаннан кейін адам ол тітіркендіреді. Оның қан айналысы, лимфа айналысы, эндокринный жүйесінің қызметі, жүйке жүйесінің қызметтері жақсарып, созылмалы ауруларға қарсы күрес ашып, сол созылмалы аурулардан арылуға қадам жасайды. Сондықтан 10 күнде аздық қылады, кейбіреулер 5 күнге келеді. Егер сол 15 күн болса, жағдай көреді. Сонда емнің тиімділігі дұрыс болар еді. Шипажайға жылына 2 мәрте келетін едіге исатылып, минералды судың арқасында осы жасқа жеттім дейді. 80-нің сеңгіріне таяған қария әлде ширақ. Аратыра спортпен де шұғылданады. Сарағашқа ат басын бұрғанына да бірталай жыл болыпты. Қасиетті Сарағаш суы Құдайдың берген бір ғажайып дүниесі бұл. Мен 1978 жылдан бастап келем осында. Сарағаштың суы мына іш құрылысқа керемет енді. Көрінген жерді айтам. Мұндай су жоқ жер жүзінде. Асқазанға, бауырға, бүйрекке жақсы ем жасалатын су. Осының арқасында тіршілікпін деп айтуға болады маған. Емдеу оңалту кешені 674 орынға лайықталған 8 жатын ғимаратынан тұрады. Жаз мезгілінде демалушылар саны 800-ден асатын көрінеді. Дәл қазір мұнда 260 адам ем қабылдап дем алып жатыр. Шипажай негізінен еліміздегі кәсіподақтармен жұмысты жолға қойған. Мұнда Қазақстанның барлық аймағынан ем іздеп келушілер көп. Әсіресе еліміздің батыс, шығыс және орталық өңірлерінен келетін демалушылар саны жетерлік. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Түркістан облысынан. Осы отандық туризмді мемлекеттік деңгейде түлету үшін не істеліп жатар, өзекті бағдарламасында жауап бар, дәл қазір көрейік. Ассалаумағалейкум. Былтыр елімізге 8,5 миллион турист келген екен. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 10,2%-ке артық. Қазақстанның тұмса табиғаты біріккен араб әмірліктерінің, Үндістанның, Малайзия және Польшаның саяхатшыларын көбірек қызықтырып отыр. Елбасы қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру жолдауында еліміздің бай табиғи және мәдени әлеуетін пайдалана отырып, шеттен келетін туристер санын көбейтуді тапсырған еді. Бастаса, енді ғана екпін алған туризм саласын тұралатпау керек, керісінше түлету қажет. Президент пәрменін орындау үшін қазір не істеліп жатыр? Өңірлерге өң беретін қандай жобалар жүзеге асады? Бүгін осы мәселені сөз етеміз, бұл өзекті. Қаржы қыспақ қалғанда қай саланың да қарқын жоғалтары анық. Осыған дейін осылай ойлап келдік, бірақ жаңылысқан екен біз. Қаржылық дағдарысқа тек туризм ғана төтеп береді екен. Мұны дамыған елдер дәлелдеп отыр. Қойнауында құты жоқ, шетке шығаратын тауары тапшы болса да, туризммен ақ мемлекеттің еңсесін тіктеп отыр. Сол арқылы толайым табысқа да кенелген. Қазақстанның жаһаннан жасырған жауһарлары көп. Соны жария қалсақ, төрткүл дүние алып атырапқа көз тігереді. Биыл елімізде туризмді дамытуға арналған мемлекеттік бағдарлама әзірленіп жатыр. Алдағы айда бекітіледі деген болжам бар. Одан өзге заң жобасы да әзірленді. Жауаптылар оны жарты жылда парламент қарауына ұсынуды жоспарлап отыр. Мемлекеттік бағдарлама туристік бағытты қалыптастыру мен ілгерілетудің 6 негізгі бағытынан тұрады. Аталған құжаттың қабылдануы Қазақстанның туризмінің әлемдік картасында жаңа туристік бағдар ретінде жүйелі дамуына жол ашады. Ілгерілету стратегиясы 3 кезең бойынша өрбейді. Бірінші кезеңде мақсатты елдердің алғашқы 2 тобын назарға ала отырып, ұлттық туристік бренд пен суббрендтер белсенді түрде ілгерілейтін болады. Екіншісінде негізгі туристік өнімдерге жасалатын жарнамаға басымдық беріледі, ал үшінші кезең перспективалық нарықтармен жұмыс және мақсатты елдер санын кеңейтуге қатысты жасалатын белсенді жұмыс. Туризм өңірлерге өңбергенде ғана құлашын кең серпейді. Әлемде бар дүние жасаумен ешкімді таң қалдыра алмайтынымыз да түсінікті. Сондықтан осы саланы ілгерілетуге жауаптылар көне орындарды жаңғыртпақ. Тарихтан сыр шертетін қалашықтарды, құнды жәдігерлерді көптің назарына ұсынады. Инфрақұрылымды дамытады, тасымал мәселесінде шешеді. Мамандардың назары қазір Түркістан облысына ауып тұр. Мұнда тарихи орындар да, аңыз әпсаналар да көп. Шеттен келетін туристер сөзсіз қызығады бұл орынға. Әзірге облыс басшылығы Сайрам ауданын қос бағытта дамытуды жоспарлап отыр. Арнайы жобалары да дайын екен. Ағымдағы жылы туризм саласын 2 бағытта дамыту жоспарланып отыр. Біріншісі сауықтыру туризмі. Аудан Шымкент қаласына жақын орналасқандықтан және Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізі аудан орталығына жақын болуына байланысты. Емдік сауықтыру туризмі жақсы дамып отыр. Осы жылы Ақсу ауылдық округіне қарасты Ақсукент 2 ауылында 3 қабатты оңалту сауықтыру орталығын іске қосу жоспарланған. Жобаның құны 500 миллион теңге. Екіншісі мәдени тарихи ескерткіштер. Халық арасында Сайрамда бар сансыз бап, Отырарда 30 бап, Түркістанда Түмен бап, баптардың бабы Арыстан бап, ең үлкен Хален бап деген тәмсіл кең тараған. Осыған орай 2017 жылы туристік маршрут дайындалып, оған жоғарыда аталған 3 нысан енгізілген. Туризм елдегі жалпы ішкі өнімнің қалыптасуына, жаңа жұмыс орындарының құрылуына және сыртқы сауданың жандануына сеп болады. Ол өзге де салалардың кең етек жаюына да ықпал етеді. Туризмді тұралатпаудың маңызы осында. Сондықтан туризмді дамыту біздің ел үшін қашанда өткір болған, әлі де өзекті бола бермек. Бүгінгі айтарымыз осы, апта ортасында қайта дидарласқанша. Павлодардағы Жібек жолы халықаралық фестиваліне 600-дей өнерпаз қатысып жатыр. Жас музыканттар Ресей, Түркия, Литва, Әзербайжан, Өзбекстан, Тәжікстан және Грузия елдерінен келген. Классикалық музыка мерекесі жаста жылына орайластырып отыр. Ертіс өңіріндегі өнер фестивалі жайлы тілшіміз Қарлығаш Қасиетова тікелей эфирде тарқатып айтуға әзір. Қарлығаш, кеш жарық. Жас музыканттардың шеберлігі қалай бағаланып жатыр? Қайырлы кеш, Бауыржан. Бұл фестивальдің шымылдығы өнер мен мәдениеттің алтын қазығына айналған Павлодардың музыкалық колледжінде түрілді. Жібек жолы халықаралық байқауының географиясы өте кең. Қазақстанның түпкір-түпкірінен және 9 мемлекеттен келген қатысушылар 5 аталым бойынша сынға түсіп жатыр. Байқау 29 жанрды қамтыған: фортепиано, шекті аспаптар, академиялық вокал, үрмелі аспаптар, қазақ ұлттық аспаптары. Осылайша жалғаса береді. Қатысушылардың жас ерекшеліктері әртүрлі. Хас жүректі тани білу қазылар алқасына оңайға түспесі анық. 3 күн ішінде олар 600-дей өнерпазды тыңдады. Ал бәйгеге үкілеп әкелген шәкірттерінің жеңісі оқытушылар мен концертмейстерлердің дәрежелерін көтереді. Енді бұл байқаудан күтетініміз біз жаңа есімдер, жаңа таланттар, ынтымақтастық, халықаралық деңгейдегі балалардың жалпы абыройын, мерейін үстем қылу. Сондықтан бұл байқаудан күтетініміз әрине көп. Ең бастысы бұл біздің Павлодар қаласындағы Павлодар музыкалық колледжінің 60 жылдық мерейтойына арналған алғашқы ең үлкен іс-шара. Сондықтан барлық біз үміткерлерге және де сәттілікке отырып, және де осы сайысқа қатысып отырған 30-дан астам әр мемлекеттен келген әділқазылар мүшелеріне үлкен рахметімізді айтамыз. Фестиваль шеңберінде кәсіби мамандар шеберлік сабақтарын өткізіп, музыканттардың өзара тәжірибе алмасуына жағдай жасалды. Ұзын саны 30-дан аса қазылар алқасы жас орындаушылардың өнеріне баға берді. Олардың құрамында Ресей, Түркия, Грузия, Әзербайжан, Моңғолия, Өзбекстаннан келген атақты өнер саңлақтары, қазақ өнерімен мәдениетінің дамуына сүбелі үлес қосып жүрген қазақстандық музыканттар кірген. Дәл қазір Жібек жолы фестивалі шеңберінде осы біз тұрған музыкалық колледждің шағын сахнасында Ресейдің халық әртісі Александр Цыганковтың қатысуымен үлкен гала-концерт өтіп жатыр. Ал байқау жеңімпаздарын марапаттау рәсімі ертеңге жоспарланып отыр. Бір сөзбен айтқанда, Бауыржан, өнер әлемі жаңа есімдермен, дәлірек айтсақ, жаңа жұлдыздармен толығады. Мендегі барақпарат осы. Сөз тізгін өзіңде, Бауыржан. Рахмет. Павлодардан бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Қарлығаш Қасиетова. Қазақ тілін тез әрі оңай үйрену әдістері бүгін орталық коммуникациялар қызметінде таныстырылды. Олардың ішінде сөйле кезет онлайн курсының ағылшын латын нұсқасы, бала сөйле мобильді қосымшасы, ұлы дала аңыздары веб-графикалық романдар топтамасы және сөйле тюб бейне жобасы бар. Олар әсіресе шетелдіктер мен өзгелдегі қандастарымызға мемлекеттік тілді меңгеруге зор мүмкіндік береді. Айта кету керек, бүгінде осы ресурстардың көмегімен 115 мың адам қазақша үйренген. Қазақ тілін үйретудегі осындай платформамызды насихаттауға. Қазақстандық дизайнерлер Амстердамда өткен Азия және Африканың жоғарғы мода апталығында дүйім елге өз туындыларын көрсетті. Кештердің бірі Қазақстан модасының күні деп аталды. Голландиялық көрерменнің көңілінен шыққан этно коллекциялар жайлы тілшіміз баяндасын. Қазақстандық дизайнерлер Амстердамда ұлттық үлгіде жасалған жаңа топтамаларын ұсынды. Зекен мен күнке сәнүйлері және жас модельдерлер Зарин Ақшолақова мен Сафина Яхияева 2019 жылдың көктем мен жазғы маусымына арналған жаңа киім үлгілерін жұртқа көрсетті. Қазақ ұлттық киімін киген Нидерландының үздік модельдері қобыз бен домбыра үндерінің қостауымен подиумнан өтті. Қазақ ойылары мен көшпелі халық киімінің байлығын Хайрулла Әбішевтің ән шырқайтын құм топтамасы әсерлеп ашып берді. Дизайнерлеріміз бұл шараға жастар жылы аясында қатысып отыр. Осы коллекцияны соңғы біз жастар жылына арнадық. Біздің Қазақстандағы өзіміздің жастар қалай киінеді, қандай бағытта киінеді, қандай сән үлгісі оларға ұнайды. Соны көрсеткіміз келіп, осында бірінші рет көрсетейін деп жатырық жаңа топтамамызды. Осында сырғаным деп аталған топтаманы ұсынып отырмын. Менің мақсатым мәдениетіміз туралы әңгімелеп салт дәстүріміз бен ұлттық киімімізді көрсету болған. Жастарындардың арасында 30 жасар астаналық Вероника Иванченко бар. Ол анасымен бірге өз эскиздері бойынша құрдастарына арналған спорт киімін шығарып жүр. Оның батыл дизайнерлік шешімдері жұртты таң қалдырған. Ал жас модельдеріміздің әсерлі биі ешкімде бейжай қалдырмады. Тамаша өтті. Жергілікті көрермендер мәдениеттеріңізді жоғары бағалады. Бұл Нидерландта Қазақстанның атағын шығарудың жақсы мүмкіндігі болған. Керемет, өзім Кариб аралдарынанмын. Бұл көрсетіліммен дизайн Кариб үшінде, бүкіл әлем үшінде үздік шоу болған. Өте әдемі, дәстүрлік киімдеріңіз ерекше, бояулары жарқырап тұр. Мені 14 жасар дизайнерлеріңіздің туындылары таңғалдырды. Сәнді киім көрсетілімен елшілігіміз ұйымдастырған беймәлім Қазақстан атты фотокөрме толықтырған. Онда еліміздің әсем табиғаты мен астананың көрікті жерлері бейнеленген фотосуреттер қойылды. Жасын Біркенов, Жанат Эрнс, Жомарт Ахмедов, Хабар 24, Амстердам. Орыс тіліндегі жаңалықтарды әріптесім Альфия Хайдарова санаулы минуттардан соң назарларыңызға ұсынады, ал біздің әзірге айтарымыз осы.